başımızın çırgızımşısı. Студия бағдарламасы. Біз не істейміз? Қайырлы түн, құрметті достар. Жібек жол арнасында түнгі студия бағдарламасы. Дәулет, көңіл-күй қалай? Өте жақсы. Көңіл-күйің жоқ сияқты, салтанат жоқ. Бір топ еркек жиналып алып дегендей болмасын деп, біз енді әр бағдарлама сайын жүргізушілерге кастинг жариялаймыз деп шештік. Ол кастинг жай ғана кастинг емес, бір бағдарламаға түбегейлі жүргізуші болады. Одан кейін біз жауап міндетті түрде айтамыз. Яғни басқа кастингтер сияқты, а жарай, біз сізге хабарласамыз деп айтпаймыз. Толыққанды бір бағдарламаны жүргізіп көреді. Көрермендердің қалауы қай жүргізушіге назар ауса, соны біз көрермендер шешеді, иә? Иә, көрермендер шешеді. Ал бүгінгі бағдарламаға сол үрдісті жалғастырып, бүгін өзін жүргізушілік қырынан халыққа көрінсем деген ниеті бар. Енді жалпы ел біледі, халық таниды. Сізді қайдам, бірақ сені қуантатын сияқтымын. Кезекті жүргізушіні ортаға шақырайын, рұқсат етіңіз. Менің көршім болайын деп отыр. Әдемі қыз, жай ғана әдемі қыз емес, белгілі блогерша. Өзіңіз көрсеңіз бірден танисыз. Сонымен сахнада кезекті жүргізуші Сабина. Сабина Мадлава. Нұрек екеуміздің атымыздан. Болды. Болды, Сабина қала берсін. Болды ма? Иә, қазыңдаймын әрине. Осы кастинг аяқталып десе. Иә, кастинг. А бұл кастинг екен ғой, иә? Соған айтқан кастинг екен. Жоқ, айтқан. Бұл кісі уже бір қой сойып, үйіндегілерден мен осындамын деп. Ну, сөйтіп ойладым. Үйдің балаларына пока деп. Сонымен қош келдің. Рахмет. Өте әдемі. Өте жоғалып кеттің ғой. Жоқ, жоғалған жоқпын, просто мына балам ойымда отыр. Қош келдің. Рахмет. Жалпы естуің бар ғой, біз жайлы. Білесің ғой, біз бар екенімізді. Жалпы ең алғаш рет түнгі студияны қайда, қашан көрдіңіз? Кеше көрдім десе де. Шақырып жатқан екен. Жоқ, жоқ. Барлығымыз баяғыда кішкентай кезімізден қарайтын едік қой осы бағдарламаны. Ең сүйікті бағдарламаларым бірі болған. Әйеме әлі сенбей отырмын, шын айтсам. Шамалы көмектесіңіздер. Жоқ, көмектесейік. Кішкентай кезінде неше жасынан көре бастың? Қазір нешедесің? 98, 25, 26-ға толдым. 26-та? Аха, тамаша. 16 жасынан, да? Біз 11 жыл болды біздің бағдарламамызға. 16 жасынан. 16 жасынан, да? Тамаша. Қош келдің, қошеметтеріңіз. Сонымен бүгін қандай тақырып? Жалпы бағдарламаға дайындалдың осы бенде? Иә. Яка сұрақтар қоясын. Жалпы бізге қонақ келеді. Жалпы олимпиада көрдің ба? Олимпиада ма? Олимпиада ойындарын. Көрмедім. Көрмедің, иә? Жалпы олимпиада болған, біз бәріміз олимпиада көрдік.
4 жыл сайын болады. Жоқ, оны бәрі білем. Елдос Сметов отқанын білем. Иә. Жалпы өзің, Сәмена, қандай спорт түрімен айналысасың, айналыстың кішкентай кезде? Мен мамам самбомен айналысады. Самбо? Иә. Бітті, сонымен. Сәмена, рахмет десең. Мен қатты күліп отқан жоқпын ба? Просто кешіріңіздер. И өзім де самбоға барғам. Өзің самбоға барғам. Самбо деген күрес қой, иә? Я крес, я крес. Так, қазақшасы. Бетеді, мен де самбаға барған, бірақ крес қой олды. Білмейді, бірақ, не, этот, самба, самба де, бірақ суда жүр. Жоқ, бірақ ағайлар мен шығар жерген. Ағайлар шығар жер. Я, тренер ағайлар шығар жерді, өткені, анда ірі болып кетесің деді, маған. Женственность кетіп қалады деді. Сосын кетіп қалдым. Күшті алдапты. А то действительно, біз мамаға қарасаң, шамалы еркек шығарады. Әрі, иә. Жалпы өзіңіз қай жеріңіз? Ақтөбе. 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 Ақтөбе чемпион. Иә. А, футболға барасыз Ақтөбеде? Жанкер сол жалпы Ақтөбе футбол командасы бар екен білесіз ғой? Иә, білемін, әрине. Олимпиада Ақтөбе. Иә, иә. Білемін ғой, футболды қараймын негізінде. Иә, одан кейін Ақтөбеден кейін Алматыға келдіңіз, оқуға түстіңіз. 8 жыл болды Алматыда тұрам. 8 жыл, иә? Иә. Осы оқуға келдіңіз ба? Оқуға емес, жұмыс барысымен сол. Группаға өткенмін ғой. Қандай группа? FM деген. А! Сол кезде кішкентай болдым, ол кезде. Мен өткеннен кейін көшіп кеттім осында. Тамаша. Қош келдің. Алматы ұнап жатыр ғой. Әрине. Сонымен біз кастинг әлі жалғасады. Алдағы бізде қонақ бар. Қонақпен сөйлесеміз. Кастинг әлі жалғасады үшін. Шошып тұрсам ғой қазір. Сол ғой. Кастинг па деп. Жоқ, өзің еркін сезін. Мына шапалақтың барлығы сен еркін сезіну үшін. Бүгін бізде қонақта олимпиада чемпиондары деп айтсақ болады. Қошеметтеріңіз Париж олимпиадасының бокстан қола жүлдегері Назым Зайбай, қошемет, жақсы. Енді жаңа біз көріп жатырмыз барлық жерлерде, барлық жерде сұхбат беріп жатсыздар. Бізге түнгі студия уақытын бөліп келгеніңе рахмет. Шын жүректен құттықтаймыз. Құттықтаймыз. Рахмет. Тамаша, енді олимпиададан кейін біраз уақыт өтті. Бір демалып алған шығарсыздар. Шыны керек, әлі демалуға уақыт болған жоқ. Неліктен енді ар жаққа шақырып жатырсыз? Іс-шаралар болып жатыр, осындай теледидарларға, интервьюларға шақырып жатыр. Енді соның бәрін бітіргеннен кейін демаламын. Тамаша. Демалыс қандай болады? Қалай өзің ойында? Бірінші отбасымен уақыт өткізіп, жақындармен болып. Негізі демалыстың өзі бізде енді жай жатып демалмайсың, енді активный демалыс деп ойлаймын. Қандай активный жалпы? Тауға шығу? Демалыс енді тауға шығып деген сияқты кішкене. Сонда жүзіп. Спорттан алыс болмаймыз ғой, спортқа жақын демалыс қой. Драйвер қыздар тоқтамай айқайлап, сені шулап күтіп алып жатқан сенен қорыққандығынан емес. Шын жүректен. Иә, рахмет, рахмет баршаңызға. Дайындалды соншалықты. Шын жүректен бізде құттықтаймыз, жалпы ұжым болып құттықтаймыз. Ең бірінші сұрақ, бұл сезім қалай? Әрине, басқа жерлерде айтқан шығарсың. Сезім қалай? Жалпы негізі олимпиада өте керемет өтті. Өзім 16 жылда бірінші рет олимпиадаға қатысып отырмын. Бұған дейін де үлкен жарыстарда өнер көрсеттім. Әлем чемпионаттары, Азия чемпионаттары, Азия ойындары. Бірақ олимпиаданың орны бөлек екен. Спорттағы бір бөлек бір дүние деп айтсам болады. Өте керемет.
Енді біз экранға назар аударсақ, жаңа айтып қалдыңыз, 16 жылда бір чемпионатқа баруым деп. Біз енді 16 жылға дейін қазбалаған жоқпыз. 10 жылдық төңіректе бізде қонақта болған екесіз, соған бір көз жүгіртейік. Ол жерде де жеңіспен келген. Енді ашылған кезде, иә? Есімесем осыдан 10 жыл бұрын. Мен 5-темін. 9-10 жыл. 9 жыл ма? Сіздің студияда болған қонақтардың ішіндегі ең жас чемпионымыз Назым Қызайбаев. Екі сыйлық дайындап қойдық. Біреуі жарыста келсін, екіншісі қонаққа барған кезде. Сіз енді қыз болғандықтан сізден сұрағым келіп отырғаны, бокс қолбағыңыздың іші толған сынған тырнақ шығар дейді. Түнгі студияда Нұрлан Қоянбаев. Чемпион болып келген кезде ең бірінші бағдарлама осы сіздің бағдарламаңызға келген болатын. Мен қатты қобалжып тұрмын ана жерде көріп тұрсам. Жоқ, күшті, мен есімде бұл бағдарлама. Әлем чемпионы болған кезде. Иә, иә. 2014 жыл. Иә, 2014. 10 жыл өтті. А, 10 жыл өтті. 10 жыл. А, десең. 10 жыл деген. Иә. Бокс туралы айтып жатырмыз. Енді біз осы құрама команда бокстан біраз енді сынап жатыр. Енді көп тренерлер де жаттықшылар да алмасып жатыр. Жаңа жігіттер құрамасын қамасын айтамын. Жалпы бір-біріңізге қолдау көрсеттіңіздер ме осы жігіттер? Әрине, енді спортшы болғаннан кейін енді тек қана өзіміз максимумыз, барлық спортшылар бір-біріне қолдау көрсетеді. Енді жігіттеріміз не дегенмен мықты. Әрине, олимпиадада алтын алмаса да, бұған дейін әлем чемпионатында 4-1 алтын алып келді, бәріміз қуанып жаттық. Енді спортта жүрген ондай болады деп ойлаймын. Біздің жігіттер мықты. Әрине. Енді олимпиада болғаннан кейін уже барлығы мықтылар келеді. Әрине, иә. Барлығы біздің боксерларға настрой ұстайды. Енді бізді мықты қарсыластарымыз шыққан кезде одан мотивирован болады ғой. Сондықтан енді біздің балалар жеңу үшін бәрін салды. Тендей жекпе-жектер болды, бірақ балалар жалпы жақсы өнер көрсетті деп ойлаймын. Қолынан келген аянбай бәрін істеді деп ойлаймын. Енді жалпы өзіңе Париж қалай ұнады ма? Ұйымдастырылуы жалпы біз жалпы ұнады. Тек қана нені көреміз ғой, рингті. Иә, иә. Ішкі жағы. Біз енді олимпиадалық ауылда тұрдық. Барлығы жақсы болды, ұнады. Күшті жерде, бірақ енді қаланың ішін білмеймін. Тек қана Эйфель башняға барып, сол жерде сурет түсірдім, былай қалаға шыққан жоқпын. Уақыт болған жоқ, жарыс болды. Жарыстың соңына дейін білмеймін, жарыс біткеннен кейін де бір барып шығуға бір білмеймін, шыққым келмеді әйтеуір. Көңіл күй болмады сол Парижда. Білмеймін, біз енді шаршаймыз айтамын, сол жақта уже тезірек үйге қайтсақ деген солай жүрдік. Басқа спорт түрлеріне барып жанкүйер болу деп болған жоқ. Бүгін даже өзіміздің боксер балаларды сол жерде телевизордан қарадық қой, бойларды. Тамаша, біз енді біз үш жүргізушіміз бүгін алғаш рет. Жоқ, мен сөйлеймін ба деп отырмын. Yeah, жоқ, Сәбен, сен ұялма, сөйлей бер. Жалпы бізде Салтанат жүргізуші болды, одан кейін қазір Сәбені келді. Сәбен, қош келдіңіз. Рахмет. Жалпы сұрақтарыңыз болса, Назымға қойсаңыз болады. Ал. Енді TikTok пен Instagram-да прям олимпиада болғанда шулап кетті ғой қатты. Иә, иә. Сол кезде көп контент түсіріп кеттіңіздер ғой. Сол кедергі болған жоқ па? Жоқ, жоқ, ондай. Енді әрине бізде бос уақытта интернетте, Instagram-а, TikTok-қа кіреміз. Енді оның өзінде де бит кірген кезде деген білесің ғой адамдар ана кебіргіз бол ғой жазады. Интернет отырмай жарысқа дайындал деп солай жазып жатады енді. Енді біз де адамбыз, біз де кіреміз. Енді бос уақытта әрине неге кірмеске деп. Кейбір адамдар наоборот кіріп бізге көрсетші қалай, қандай жерде тұрып жатсыңдар, тамақтар қалай деп сұрап жатады. Оны да арада түсіріп бүйтіп салып тұратын TikTok-қа. Жалпы қандай әсер алдыңыз? Жалпы әсер алған енді біздің спортқа келгелі ең үлкен мақсатымыз бен арманымыз сол олимпиада ғой. Әр саланың өзінің бір ең жоғары деңгейі сол олимпиада. Біз өте қуанышты болдым, қаншама жыл еңбектеген еңбегім сол олимпиадаға жету болған. Міне бірінші олимпиадама қатысып медаль жеңіп отырмын. Алла бұйырса алдағы 2028-де алтын алуға бар күшімді саламын. Әумин. Әумин. Рахмет. Медаль ұстап көру бола ма? Әрине. Жалпы ешқандай басқа бір ырымдар жоқ па? Стату қолына? Жоқ, жоқ, жоқ. Оны адамдар ұстап та тістеп те тағып та түсіп жатыр бәрі. Иә. Мен де тістеп көрсем бола ма? Қай жерін тістемеген? Менің ойымша мына жерін тістемеген жер. Тамаша. Иә. Келесі енді осы алтынға айналсын. Рахмет, айтқаныңызға. Сәттілік тілейміз.
Қателеспесем, Лос-Анджелесте, иә? Иә. Бұйырса, біз де барамыз. Осы бір олимпиадаға барым келіп жүр. Жалпы осы олимпиада ашылу салтанаты туралы айтсақ, көңілінен шықты ма? Енді алғашқы олимпиадан болғаннан кейін көңілінен шықты, бірақ көбісі осы Парижде болған ашылу салтанатына көңіл бөлді. Иә. Стадионда болмай не де болды, өзіңде қателеспесем. Иә, шыны керек, негіз мен де олимпиадаға бірінші рет барып тұрмын, ашылу салтанатына қатысам деп кәдімгідей дайындалғам, негізі бірақ екі күннен кейін жарысқа шығатын болдым да, жаттықтырушым айтты, қатыспайсың. Қатыспайсың деп, содан кейін барамадым. Жылап, ренжіп. Жоқ, жоқ, ондай реніштен болған жоқ, негізі кейін жаңбыр жауып сондай болғаннан кейін, ол жерден барғаннан көп ұзақ күтесің, сон шаршайсың деді. Лучше тренировканы істеп, короче, демал деді ғой. Содан кейін барған жоқ, былай эфирден де ешқай жерден берген жоқ, ол жерін көре алмадық та, кейін уже Инстаграм желілерден сол жерден көріп аттық. Бұлай кейін ұжы деген, енді ашылу салтанатына бармадым, жабылына барам деп ойлағам, о да болған жоқ. О жерде жасайсың бармады. Жабылы бітпей қайтып кетті үйге. Енді сол ойлап тұрмын енді, Америкада мүмкін ашылу қасатын шығармын деп. Жалпы өзің ойың, біз енді көрермен ретінде ғана айта аламыз, жалпы олимпиада бізге ашылу салтанаты өте маңызды, басталады, стадион, барлық шығады. Сол жерде күтіп отырамыз спортшыларымызды. Осы биыл Франция, Парижде өткен бір ерекше өтті, креативті, бірақ қатты өзіме қатты ұнаған жоқ. Өткен бір көп сынға алынды ғой негізі. Иә, бір стадион болған дұрыс сияқты. Өзің қалай ойлайсың? Біз көргенде енді андай бұрында олимпиадаларда былай командаларда жүрген кезде бәріне бүйтіп енді көріп үлгересің, сондай күшті болды да, мына жолы деген кәдімгі аз-аздан тез-тез өтіп кетіп жатты, былай тоқталмай сол білмеймін. Өзіме шыны керек ұнаған жоқ, енді әдемі жерде өтті демесем, бірақ та олимпиада болғаннан кейін стадионда сондай жерде өткен. Жалпы енді шынымен де олимпиада болғаннан кейін спортшыларды, жалпы анау не бар ғой, жүгіретін беговой дорожка дейді, сол жерде өткені күтіп отырасың. Өзге үйреніп қалған. Иә, тамаша. Сабина, Сабинаға қолдау көрсетейікші. Сабина, Назым алғаш рет жүргізіп отыр. Өйткені Назым уайымдап отырған жоқ, Назым күнде келеді түнгі студияға. Мен бір сұрақ қойып жіберейінші. Иә, қойшы. Енді сіз спортшысыз ғой. Бетіңіз бір жерін жарақаттап, сол күн свиданияға шыққан күніңіз болды ма? Свидания деген жоқ қой бізде десек. Негізі ондай жарақат ондай қатты болмаған енді. Мұрнымыз ғана айтты, бірақ ондай нәрсе ол жаттығу барысында болып тұрады. Былай ондай, бірақ та свиданияға шығып ондай болған жоқ. Назым, свиданияның уақытын өзі контроль етті. Бүгін көңілге болмаса, свидания болмайды. Атпені жасай салады. Өзі шешеді қажан свидания болады. Мен енді жалпы әңгіменің бір төркінде қарай көшкім келіп тұр. Жалпы бокс, қателеспесем, боксты бірден таңдамапсыз. Бірінші баскетболға жазылыпсыз. Иә, баскетболға жазылғанда спорт школаға баскетболдан түсуге келген болатын. Сол тапсырар кезде қыздар боксы бар білгеннен кейін соған тапсырайын деп мамам айттым. Енді өзім білесің деді, қарсы болған жоқ. Добырғанша адам ұрсайшы деді. Енді баскетболға бойым кішкентай, өзім ойлан бойым, енді үйдегілер бәрі бойлар аласа. И командалық спорт қой, бокстан енді білемін ғой өзім, мынандай төбелесетін бар едім кішкентай. Соны айтып ай. Сонда бізде бір мағлұмат бар, кезінде ағаңыз сәл жуастау болғаннан кейін ағаңыздың орнына сіз шығып төбелесіп. Жоқ, енді ағам емес, жалпы сестренкалар бар, әпкем бар, біреулер ренжітсе всегда заступаться етеді. Мен де андай білмеймін, духовисті болғанмын ғой кішкентай кезден. Разы ба? Иә, сондай бар. Неге әлі де баскетболға барғыңыз келмей ма? Баскетбол енді біз тек қана жаттығуларда, енді игровойда ойнаймыз. Футбол болсын, негізі футболды да баскетболды жақсы көретін кішкентай кезден. Жалпы спорттың бәрі түрін жақсы көремін. Просто уақыт болмайды, бәрімен бірде айналысамайсың, сондықтан барынша спортты. Алғашқы осы олимпиадада, алғашқы жекпе-жекке шыққан кезде қандай сезімде болдың? Осы алғашқы олимпиада, міне жеттім, 16 жыл дайындалдым. Баскетболға баруым керек еді деген ойлар. Ондай ой болған жоқ. Баскетболистерді көріп жүрдім да, соны хорошо, что барған жоқпын деп ойладым. Бірінші жекпе-жегімде кішкене қобалжыдым, бірақ та уже рингқа шығар кезде атмосфера өте керемет болды. Мен мына жаққа кіріп келе жатқандай күшті болса, қарсы алу сондай атмосфера болды. Негізі адамдар көп.
Әлем чемпионаттарында, басқа жарыстарда бұлай адам саны бұндай болмайды. Ана жерге шыққанда кәдімгідей күшті әсерде боласың негізі. Содан кейін уже ринге шыққан кейін енді біз үйреніп қалғанбыз, қобалжы іс нетесің, бірақ ринге шыққанда оның бәрі жоғалып кетті. Жалпы енді осы олимпиадада біз телевизордан көріп байқағаным, барлық спорт түрлерінде жанкүйерлер өте көп болды. Өте көп болды, иә. Ол кәдімгі осы Францияға бір ризашылығым, өйткені басқа олимпиада болсын, кейбір қызық емес бір спорт түрлерінде адам аз болып отырады ғой. Жоқ, барлық жерде аншылар. Жалпы осы бокста қазақ жанкүйерлеріміз көп көрдік. Жалпы осы естілді ма сіздерге ол қолдау болды ма? Қолдаулар, иә. Ринге шыққанда бүйтіп енді жан-жағын қарайсың ғой, сол кезде өзіміз байрағымызды көріп қаласың, болды, сол жерлерде бәрі бір жерде жиналып отырады, күшті, керемет. Қолдау күшті болды. Тамаша. Жалпы өзіңнің жарысынан бөлек, жалпы олимпиада несімен есте қалды? Өзің осы Париж. Есте қалатын, тек қана жарыспен, өйткені енді басқа бір жерге шығып нетуге ондай не болған жоқ. Тек қана сол ауылда жүрген барлық спортшыларды көресің, ана жерден жүрген кезде күшті әсерде боласың. Енді бүкіл әлем тек мықты спортшылар жүреді. И барлық командаларда бүйтіп басқа спорттар, жұлдыздар, спорттың жұлдыздары ғой бәрі. Бүйтіп жақындап суретке түскім келеді мен, мысалы. Кіммен түскің келді? Түскім келді, бірақ түскен жоқпын. Дзюдоист, Японияның қызы бар ғой. Абе. Иә, сонымен түскім келді, бірақ ұялдым барып сұрауға. Абені танисыздар ма? Анау ол аты кім? Абе ма, фамилиясы ма Абе? А? Ута Абе. Бәрі біліп отыр. Бәрі біліп отыр. Ута Абе. Қатты жылады ғой, иә? Қатты жылады. Иә, иә, иә. Ол кейін сол сәт байлам түсіп алуым керек еді. Шықты ба, жұбатып төсек. О, ят болды, ят болды. Эх, эх деп. Иә, мен сол сұрайтын, жалпы олимпиада көрген кезде сол қыздың жылағанын есте қалды, және де бір Түркияның бір спортшысы шықты ғой. Жалпы ашки киімі атып атып кетіп қалған, ол екінші орын алды ғой, қате. Енді трендтер көп болды ғой, TikTok-тан, TikTok арқылы көріп отық қой, қандай неге. Иә, жалпы биылғы олимпиада, Дәулет ұқсайды екенсің. Иә, иә. Иә, биылғы олимпиада жалпы осы TikTok, Instagram арқасында көп тарады, жалпы ойындар. Яғни жалпы өмір өзгеріп жатыр. Ашылу салтанаты ерекше өтті. Кейбіреулер мысалға біз телеарналарда қай кезде нешеде болатынын ұмытып кеткен кезде жалпы осы желі көмектеседі. TikTok осындай уақытта деген сияқты. Сабина, бір сұрақ қояйын деп отқан сияқты. Жоқ, жоқ, ойланып кеттім. Сөйлесейін бе? А, Сабинаға қошеметтеріңе, Сабина сізге бір сұрақ. Сізге де қолдау. Ұнап отыр ма түнгі студия? Иә, да. Күшті отырып отырсыз ғой. Уютно. Тыңдап отырмын ғой сіздерді. Сабинаға мен сұрақ қояйын ба десе. А, тамаша. Жауап бермей көр десе. Қалжыңдап отырмын. Сұрақ қояйын ба? Құрмет жүргізушіге сұрақ қояды. Ал назым, қандай сұрағың бар? Сұрағым жаңа самбомен айналысы деп отыр. Айналысы. Самбомен кішкентай кезінде. Жүрші десе сырт. Қарасам жылай деп қажындай. Жоқ, самбомен айналыстың деп айтып жатсыз ғой. Сосын нәзіктігін жоғалтпа деп тренер айтты деп. Қатыспай айтты деп. Білмеймін, мен бүйтіп кішкене ойланып қалдым да сол кезде ше. Жалпы сол кезде айналысқан кезде өзіңізге ұнады ма негізі? Енді менің ағаларым бәрі самбисттер болды. Мама самбист. Е, қызығып кеттім ғой, енді бәрін көресің, күнде анда егер алып келеді, сонда не ол дөңгелек анау аты. Медальдерді бәрі алып келеді. Атын да білмейді. Үйде андай алып келеді. Сон қызығасың ғой. Сабина, үйге мынандай алып келеді. Ойындарды іліп алады. Ойындарды іліп алады. Жоқ, осындайлар алып келеді да, сосын қызығып жүрдім да, сосын мен бардым. Бұл кезде енді кішкентай болдым, конечно, 11, 12-де, 13-те, может, не знаю. И сол кезде тренерларым айтты, сен қатыспай ақ қой, ты такая красивая деп, мен мақтай жүрдім. Үлкен немейді, әдемі екенсің слишком деген ғой. Иә, сөйтіп, лучше не надо деді ғой. Саған мынандай өтірік мынандайлар бересің. Лучше қайда ғой деді, сосын жарайды деді, жылап келдім. Просто мен не үшін бардым дедіңізші. Не үшін бардым? Не үшін бардым? Просто мектепте қыздар тисе беретін ше енді. Қызғанады ғой енді, әдемісің, қызғанады, содан кейін тиеді да. Иә, өте дұрыс айтасыз. Бару деп. Назым содан бастаған ғой, әдемісің деп қызғанған. Иә. TikTok пен Instagram болған жоқ қой ол кезде. Ұрып кетеді, кешке қайтпайды. Сол Дәулет ешкім ұрмайды дейді. Дәулет әдемі. Ешкім қызғанбайды. Вот действительно күнде таяқ жегемін. Сол үшін бардым самбыға. Вот болды. Бір мақсатым болды. Сол мектептегі қыздарды ұру. Барсам қыздар да қатысады екен.
Солар да отыр екен. Сізге жалпы спортқа бару мақсат қандай мақсат пен келсің? Мен қыздарды орғым келді. Ту енді олар көтереді ғой мені. Тамаша, қошеметтеріңіз. Жалпы, Сабина, сіз жаңа айтып жатырсыз, осы олимпиада енді спортты ғой, насихаттауда жалпы интернетте жаңа әлеуметтік желілер қатты жұмыс жасады. Блогерлар дейміз, жақсы-жақсы жаңа моменттерді таратты әлем бойынша. Телевидениядан аз жұмыс деген жоқ. Жалпы әлеуметтік желілер. Назымда көп шықты деп естіп жатырмыз. Мен көрген жоқпын, бірақ айтып жатыр Назым. 4-5 видео салған бар. Иә, мысалы, бір рет жаттығу салады, бірақ 6 рет TikTok-та шығады деген сияқты. Ол әзіл ғой. Сабинада көп шығасыз, иә, TikTok, Instagram-да. Қазір сол TikTok пен Instagram арқасында осы жерде отырмын ғой. Не? Самбоның арқасында емес та. Тамаша, онда қазір төртеуміз TikTok-қа шықсақ, сол жерде жалпы заңдылықтар қандай, бір бірімізге не жібереміз ба? Иә, мен өзім негізі қатты былай білмеймін TikTok-ты. Арасында премиум-грамда сол жақтағы көріп отырған адамдардан сұрап отырамын ғой, андай. Не істеу керек деп? Иә, иә. Бізде де сондай. Сіздер үшеуіңіз кіріңіздер, мен сырттан қарап тұрайын. Бірақ TikTok ол жерде, мысалы, TikTok-та Сабина олимпиада чемпионы. Біз солай отырамыз, мынау не деген сияқты, медаль сияқты. Сабина, сен бастасаң, біз не істеуіміз керек? Мен телефоным қайда вообще, мен білмеймін даже. Телефон қойып қойдым. Сен қайдасың өзің вообще? Ал кеттік. Үшеуіңіз қалай бір-бірлеріңізге кіресіздер? Соны білмеймін, қалай кіремін. Басталды ма? Мен кірейін ба? Иә, кіреміз. Кірем? Мен де кіремін қазір. Сізге не? Начать эфир дейді. Сіздер де кіріңіздер. Дайынсыздар ма? Иә. Назымды тауып алыңыздар. Ешкім көрмейді. Менде бір адам. Сонымен достар, барлықтарыңызға сәлем. Біз түнгі студия бағдарламасынан тікелей эфирге шықтық. Бізде қазір олимпиада қола жүлдегері Назым Сайбай бізде қонақта. Назым. Жалпы Назым олимпиадада мықты журналист болып, корреспондент болып жұмыс істеді. TikTok-қа, Instagram тікелей эфирге жиі шықты дейді. Сондықтан да біз қазір бірге шығамыз. Назым, дайынсыз ба? Дайынсыз. Шықтыңыз ба? Енді біз қалай бірге қосыламыз? Не істеу керек? Дәулет, сіздер айтсаңыз. Мен білмеймін, Сабина білмесе мен. Дәулет, сіздің телефоныңыз қайда? Бірінші, ең бірінші тіркелуіміз керек бір-бірімізге, үшеуміз ше? Тіркелуіміз керек. Иә. Обой. Тіркелмесең шықпайды ма не? Іздеп көрейік, білмеймін. Оны қайдан табамын мен тіркелу үшін? Да, қазір. Анда кезде. Мен TikTok-ым А, мен сізді таптым. Қоянбаев КЗ, да? Иә, таптыңыз ба? Иә. Жазылдыңыз ба десең? 51 ақ адам отыр. Кеттік, 51 ақ адам деді. Сізде қанша адам? Ой. Сізде қанша адам? Менде ма? 500 адам. Мен сізге... Назым кірді. Ау. Аха. Мінекі, енді Дәулет қосылса... Алыстау отырмыз. Ликас деген сен ба? А? Түнгі студияда, қонақта. Достар, барлықтарыңызға түнгі студиядан сәлем. Қошеметтеріңіз, құрметті көрермендер. Бүгін бізде олимпиада қола жүлдегері Назым. Назым, қош келдіңіз. Қош болдық. Жоқ, өзіңнің каналыңа айта бер. Аяқта бүйтіп отырмын. Сенде де бар ғой экран. Болды. Бұрын мамаған қарай деңізші. Сонымен, достар, көрермендер, сізде жаңғырық бар дейді. Неге жаңғырық? Алыс отырамыз ба? Мен тұрайын онда. Звук басу керек. Назымға TikTok-тан сұрақ болса. Назымға қандай сұрақтарыңыз бар? Сұрақ келем дегенше, мен мына жақта көрермендерден сұраймын. Ал кеттік. Назымға сұрақтарыңыз бар ма? Ал кеттік. Сұрайын ба? Қалай не істейді? Жоқ, отыра беріңіз. Мен Назымды балдымнан қатты жақсы көремін. Прям фанатымын кішкентай кезімнен. Мен сізге қояр сұрағым, сіз болашақ жарыңыздың бокспен айналысқан қайсыз ба? Бұл сұрақ көп жерден сұрап жатыр. Маған маңызды емес. Боксер бола ма, спортшы бола ма, қандай салада жүрсе де маңызды емес. Қазір қай салада жүр? Қазір қай салада жүрген өзім білмеймін. Түсіндік. Түсіндік. Тамаша, келесі сұрақ. Сабина не істеп жүр? Аха. Аяқта мен сұрақ қойып отырмын. Болашақта балаларыңызға қандай спорт түрлеріне берер едіңіз? Иә, естілді ма? Біз бірге отырмыз. Сен қандай не? Сізге сұрақ.
нәрсәдә. Я, я. Болашакта балаларыбыз булады. Оларда кандай спорт түрене немесе кандай неге беретне бермәләргә. Негизе, спорт өте яхшы, спортта болатына болат дип ойлыйм менен кин. Бирақ та кандай спортка барыс керек, ул өзүн калау деп ойлыйм. Тамаша. Я. Сиздин алгашкы жарысыңыз калай өттү? Өзүңүзгө кандай сезим берди? Эң алгашкы жарыс. Эң биринчи жарыш бул Казакстан биринчилиги болот. 2009 жылы Алматы каласында өткөн. Энди биринчи жекпе-жекке чыгар кезде арине кобалжыдым. Каршыласында жакшы кыз болгон негизи. Sonra şot aşadı o bizde. Knockdown boldı. Şütüp şot aşadı. Sonra kaytadan boks çıktı. Kaytadan razı bağıram. Şütüp en birinci jekpe jegim. Bir minutka jetpe ayaktaldı o. O kız kayda kazın? O kızı sonan gen körgen joktum. Sonan gen körgen joktum. O kız studiyamızda. Ali Uhtov atışa. Tamasha. Sırak var mı? Neşe jasqa deyin sport paynalsadın oyunuzlar. Negizi jalpı kasıp koy bizden sport 40 jasqa deyin aynalısqa boladı. Hazır men 30'damın. Endi 2028-nji Olimpiadaga barıp altın algan degen maksat bar. Amin. Sonduktan endi köremiz. Los-Angeles'te kesişemiz, Los-Angeles'te. Tamasha. Körürmendердин арасында Гүлнур деген кызы отур, соган салам айтыңызчы дейт. Бар ма сондай Гүлнур деген? Ха, Гүлім? Сізге ма? Сізге салам жолдап атыр. Сіздің фанаттарыңыз көп екен. Сұрақтарыңыз? Аха. Siz jeñil stapka kesip kirmey jatır deymin, tappay jatırım. Aha, Davlat na jaqta bağdarlama tüsürip atırmız. Aha. Nazım qalay sizdiki? Nazım qız aybay. Stresinizi qalay basasız? Jeñgen kezde ma? Nazım. Misal. Arine o sportta jürgenge jeñis pen jeñilis qatar jüredi. Biz endi qanday jarıs bolsun endi barınşa dayındalamız. O Qazaqstan birinşi bolsun, bolmasa jay turnirlar bolsun. Her kaşan jaqsı formada baruğa tırsamız. Endi jeñilis bolganda arine köngül küyün tüsedi, ütkeni kanşama embektenesin. Bırak da bul da endi bizi toxtatpaydı, arğar embek etuge küş jiger beredi. Sonduktan kateligimizdi jattıktırışımızda karaymız, kay jerden durus jasamadık. Somen jumış jasap, aldağı jaştar jaqsı öner körsetuge arğar jalgastırız. Tamasha. Jalpı endi körürmenderden bir sorak bolsa, biz osumen ayaktayıp. Жалпы TikTok'ка жий чыгабыз ба? Мен эң соңгу сол олимпиадада TikTok'ка салдым. Одан кийин эсимде жок. Каз убакыт болмай жүр негиз жалпы чыгууга. Я, TikTok'ка чыксаң бир 2 саат отуруу керек сыяктуу. Отуруу керек, аңгы айтасың, бирок кызык тоже кебирөө кезде анда-санда кирем. Я, Сабина, сиз рекорд неше убакыт TikTok'та отурдуңуз, немесе Instagram тикелей эфирде? Батыл ойносок калай болот? 4-5 саат. А, батыл ойнасак калай болот дейт. Батыл деген? Сабина экебиз бир камерада болайык. А, тамаша. Аны ким чакырады? Силер бир камерадан өшүрүп, бир камерадан кирсеңиздер. Сизки мен кирге? Канча адам отур сизде? Менде билем 109. Баарыбызда шар? Менде көбүрөк экен, мен де отура берейин. 290 адамда. Э? Менде 108 гана адам отур го. Эн чыгып жүргүзбөйтүн болуп турсуң. Эт бирөөңүз өшүрүңүз. А, мен көрүрмөндөрүм кайда? Қарыс сатып отырсыздар ма? Айтпесе қазір біз жеңіліп қалмыз. Бірақ Сабинаның подписчиктері көп сияқты. Кеттік онда. Сабина, сенің экраныңмен жаңа мен алыстаймын онда, иә? Мен осы жерде отыра берейін. Сізге көп атады, по-любому. Иә? Стрим басталды. Кеттік. Қайда стрим? Қалай оның? Біреуіңіз шығып кетіңіздер. Біреуіңіз шығып кетіңіздер. Мен шығып кетейін ба? Сол жерден. Достар, мен шығамын. Балаға давайте. Мен шықтым. Aha, енді батылды қалай істейді? А, мен матч деп тұр ғой. Мастерлері ғой өзің. Матч дегенде көрдіңіз бе? Перчатка тұр, бокс бар жерде бар деп. Отырмаймыз, отырмаймыз. Осы байқамаппын ғой. Күтуіңіз керек енді. Сонымен бұл жерде не істейді? Достар, бізді қолдап жіберіңіздер. Иә, бізді қолдаңыздар. Сабинаның подписчиктері ақтап тұр ғой. Давайте. Жалпы Сабинаның қанша адам отыр? Бізде аз адам отыр. Қанша адам? 1 миллион. 2 миллион. 921 адам отыр. А, Назымда 10 мың адам отыр. Да? Жоқ, 10 мың емес, 450 адамдай. О, рахмет. Дәл қазір Назым мен Нұрлан мырза алда келе жатыр. Иә.
Достар, рахмет қолдауларыңызға. Бізді күйту керек, біздің артымызда халық. Пожалуйста, достар, көтігірет болсын. А, осы интонация есіме түсіп кетті, пожалуйста. Жай ғана лайк, жай ғана лайк басасыз. Лайк солай ғой, иә. Достар, лайк басып отырамыз. Бізге, иә, қолдау көрсетеміз. Сыйлықтар керек емес, бізге ана тюльпандар ма, немене, роза жіберсе болады, роза. Жоқ, ол кісілерге не үшін сыйлық жіберіп жатсыздар? И так та ол кісілерге сыйлық беріп жатсыздар. Медальға көріндік деп тік болғанын салайын. Мемлекеттік сыйлық беріп жатыр, былай да беріп жатыр, бізге берсін да хотя бы тиктокқа. Біреу күшті бірдеңке беріп жатыр. Машина ма бірдеңке беріп, соның арқасында көтеріп кеттік жаным. Біз қанша жинадық? 1800 болып тұр. Бірақ әлі 4 минут бар, 4 минут деген кәдімгі ринг тағыдай ұзақ болады ғой. Бізге мына Сабина акасы маскамен отырады екен ғой. Мен мына жерде сингава жарайды, біз онда жалпы неше минут қалды? 3 минут. Ұзақ болып кетті ма? Менде сұрақ онда, біз бағдарламаны жалғастыра берейік. Жалпы осы әйелдер боксы дейміз, иә? Қыздар боксы Қазақстанда дамуы қалай, сол туралы айтып кетсек. Қандай жаңалықтар болып жатыр жалпы? Мен ойлаймын, бізге бұрында енді онша білінбейтін, қазір міне жас, бізде 3 возраст болатын, үлкендер, жастар және кіші жастар. Қазір 4 возраст болып жатыр. Жақында ғана 3 күн бұрын осы олимпиада дайындалу орталығы ашылды ғой, жаңада Алматы облысында. Сол жерге барған болатын. Біздің кішкентай қыздар Азия чемпионатына дайындалып жатыр. Сол жерде тоже шақырып, қыздарға кішкене мотивация беріп, тілегіңді айт деп. Сол кезде бардым, 45 қыз деді ғой, 45. Енді мен бірінші рет көріп отырмын кішкентай қыз. Сол негізі бұл тек қана жартысы деді, бұдан да көп деді. Сол кезде таң қалдым. Қазір қаншалықты қыздар көп келіп жатқанына өте қуаныштымын. Қыздар боксқа келіп жатыр, иә? Иә, өте көп. Енді бізге де қарап келеді. Қазір енді дзюдо дейді, Абиба, елдостарға қарап тоже көп келіп жатыр залдарға. Өте қуаныштымын. Негізі жалпы спортпен айналысқан балалар ешқашан одан бір зиян алмайды деп ойлаймын. Енді үлкен чемпион болмаса да тәртіпке, алда келетін қиындықтар жеңуге бір денсаулыққа өте пайдалы деп ойлаймын. Сонда жастарға онда бір үндеу жасайық. Лайк басаңыз, спортпен айналысу тақырыбында. Әбетте түсірілемін. Жалпы жастарды спортқа шақырайық. Бізде сағат 11. Жүрген жерімізді айтып жүрміз. Спортпен айналысу пайдасы. Кімге жіберді мына сыйлықты? Бізге жіберді ма? Бізге жіберіп жатыр. Рахмет, рахмет. Тамаша. Барлықтарын спортпен айналысуға шақырамыз. Тамаша, спортпен айналысайық. Иә, әлі бізде әлі 1,5 минут уақыт бар. 1,5 минут қалды ма? Лайк, лайк, лайк. Мінекей, барлықтарыңызға студиядан сәлем. Назым сіздерді, барлықтарыңызды спортқа шақырады. Барлығымыз спортпен айналысайық. Енді бәріміз әлем чемпионатына немесе олимпиадаға бара алмаймыз, бірақ не болса да осы спорт мәдениетін қолдап, мысалы Алматы қаласы болсын, Астана, үлкен біздің ірі қалаларымызда қазір көптеген жарыстар болып жатыр. Марафон, жүгіру, көкпар, белсебет деп, сондықтан да барлық спорт түрлері қалада болып жатса, көрермен ретінде де болса да барып қолдайық. Деп қойдым ана кісі, макияж ба дейді. Алға Қазақстан! Сонымен 52, 50 секунд қалды. Кім ұтып жатыр? Біз ұтып жатырмыз. Сіздер? Өйткені мен түсіндім, неге біз ұтып жатқанымыз. Өйткені эфирде Дәулет отыр ар жағында. Оо, маған ұстыпаймын. Өйткені жаңа Сабина, Назым екеуі болған кезде эфирде 2000 адам болған. Дәулет эфирге пайда болып еді, ана жерде 1600 адам кетіп қалды. Ар жаққа кетіп қалды олар, мен өзім страницама кірейін деп. Сонымен қанша секунд? Сонымен бізде бар болғаны 20 секунд қалды. Алда келе жатқан Назым Қызайбай және Нұрлан Қоянбаев, мен ойлаймын, ол кісілерде сыйлық бар, ел былай да сыйлап жатыр. Бізге керек, қолдау керек. Осы жерде кән соңына қарай біреу ат жіберетіні бар еді ғой, кән бір тигр ма, арыстан ба жіберіп, неужели сонымен аяқталды. Қоштасайық та? Иә, біз сіздермен қоштасамыз. Эфирде болғандарыңызға рахмет. Назым, сізде қоштасып жіберсеңіз. Барлықтарыңызға рахмет, қолдауларыңызға. Сосын отдельно өзім кіріп әңгіме айтамыз. Давай. Тамаша, қошеметтеріңіз. Иә. Ау, Дәулетжан. Сонымен біраз әңгімелескен сияқтымыз, шын жүректен құттықтаймыз. Өзіңіз сияқты қазақта
жалпы елімізде батыр, сонда ерекше, қаншама көк туымызды, көк байрағымызды биік мінбелерден желбіретіп жүрсе де, елден ерекше ықыласына бөленіп жүрген, өзіңіз сияқты салмақты, сабырлы, байсалды қаракөз қыздарымыз көп бола берсін. Алдағы олимпиадада алтынмен көрсек. Лос-Анджелесте кездескенше. Иә, өйткені мынау диванның өзі сондай бір несі бар. Бұл енді қазақ енді білесіз ғой, ырымшылымыз. Осы бірақ олимпиаданың алдында елдос бауырымыз келіп, осы диванда отырып, мен енді осы Парижде алтын деп жоспарлап отырмын деп. Мен де шұтып айтайын, бола ма? Айтсаңыз болады. Айта кеші мен де. Сосын кейін аламыз ол эфирден. Енді алдағы мақсатым 2028 жылы олимпиаданың қазақтар, қазақ қызының арасынан шыққан тұңғыш олимпиада чемпионы болып, содан кейін де мен алдында да кейін де чемпиондарымыз көп бола берсін. Аумин. Мен бізде ойын бар, чемпиондар күнде келе бермейді, сондықтан жалпы Сабина дайындаған бір керемет ойын бар. Оған көңіл бөлейік. Ойынның аты бокс. Сонымен, құрметті көрермендер, дәл қазір біз ойын ойнаймыз. Бұл жолы сәл өзгеше ойын. Соңғы технологияны пайдалана отырып, VR очкимен, көзілдірікпен Назымды біз рингке шығарып саламыз. Бұл жолы Назымның қарсыласы шетелдік. Алжирдің қызы. Сонымен, Назым еш қайтар емес. Ұрып-ұрып алу керек, ұрып-ұрып алу керек. Назым, ол сен ұрып жатыр, байқа. Дау, виртуалын болмайды екен бізге. Неге? Болмайды екен. Неге? Не болмай отыр. Тамаша, қошемет, қолдау. Назым, Назым, Назым. Аяқ жеп отыр, қолда жүр. Бітті. Назым құлап қалды. Назым құлады ма? Өйткені ол Алжырдың боксшысы ғой жаңа. Енді Сабинаны көрейік. Ойбай? Е? Міне, самбо. Күшті екен, бірақ мынау турнир жоқ қой кәдімгі, иә? Күшті, прикольный екен. Жалпы енді Алжырдың боксшысын туралы өзің пікірің. Давайте көрсең. Ол менің салмағымда емес, ол 66 килограммда ғой. Жалпы. Жалпы негізі енді бар жерде сұрап жатыр. Негізі олимпиаданың арқасында басында негатив болды, оған ауыр болған шығар. Бірақ соның арқасында бүкіл әлем қазақ таниды негізі. Иә. Қолдап кетті бүкіл ауыр. Иә. Ол да бір өзінің бір солай танымал болған себеп болды ғой. Негізі жалпы ол қызда бұрында жеңілген, басқа жарыста ол жеңілмеген бір қыз емес. Енді сол дайындалған, иә? Дайындалған әрине. Біздің өзіміздің Карина Ибрагимова оны жеңген болатын. Бір жарыста. Жаңа тайпе боксшы бар, оны да тоже еркектеп бүйткен. Ол қызды да біздің Карина Ибрагимова жеңген. Енді білмеймін, енді біз есіміз бойынша сондай өзі солай туылатын адамдар болады екен. Қыз болғанмен андай еркекте күші бар дейді ғой. Енді ол енді олай туғанына кінәлі емес деп ойлаймын. Енді бірақ та жарысқа қатысу үшін андай өзі тестостерон бізде нормасы болады ғой. Соған қарау керек. Иә, соған қараса, мне кажется, болады. Ала Дәулет қатысам деп шықты ғой жаңа. Парик киіп алып тұрсың. Парик киіп әйелдер болды. Қатыстырмай қойды ғой мен. Шамана үлкен шығар. Тестостерон жетпейді деп. Қазына алатын. Вау, күшті үшін ана артқа қарай нетіп кеттіңіз. Вау деп бонқ етіп қадалып. Ана кәдімгі күшті екен ішінде, бірақ ощущение реально. Смело, смело. Бізде де ойнай аламыз ғой, или платный ма бұл? Сағаты қанша тоқсайын? Бір сағат ойнап алайық та деп. Сонымен бізде, иә, Самбис Сабина, жоқ, ол жақта дең бар, ол жақта. Рефери ғамыз, боксер. Не, боксер, иә. Жүрме, жүрме, жүрме. Бір жоқ, бір орын. Дыр. Сонымен бастаймыз, кеттік. Енді қорқамын, қарап. Жоқ. Сонымен қайда, боксшың қайда? Қолыңда кел дейді, қолың бер. Қолың бер, қолың шық, қолың шықта. Сонымен ұрсай, ұрсай, өзің ұр, өзің ұр. Давай. Ұр. Қорқпа, қорқпа. Жоқ, біз өзіміз әңгімесі беріп, ойнай берсін. Жалпы енді Лос-Анджелестегі олимпиадаға дайындық әзірге басталмайды. Қазірден басталып кетіп отыр. Ойбай.
Маған өзіме Лос-Анджелес әлемдегі ұнайтын қалалардың бірі. Сонда Лос-Анджелес деген кезде ойлағам, о, осы бұйырса Алла қаласа бару керектер. 4 жылдан кейін. Кейін мен аяқтан шығып кеттім ғой. Сұттан қарай берсін. Сонымен достар, біз осымен қоштасамыз. Түнгі студия бағдарламасымен бірге болыңыздар. Назымға біз сәттілік... Жоқ, сен ойнай бер. Назымға сәттілік тілейміз. Мына алда жалпы Назым өзі айтты, соны сұрағымыз келген. Жалпы келесі олимпиадаға қатысасың ба? Қатысамын, қатысу үшін еңбектенемін. Тамаша, күтеміз, сәттілік тілейміз. Тамаша, рахмет, сәттілік тілейміз. Ал біз сіздермен қоштасамыз. Жібек жолы арнасымен бірге болыңыздар. Біздің студия бағдарламасымен бірге болыңыздар. Келесі кездескенше.